Қазақ мәдениетінде қуанышты сәттерде шашу дәстүрі бар. Біз кәмпит пен тиын шашып жақсылық тілейміз. Алайда Нигерияға барсаңыз, бұл дәстүрдің коммерциялық әрі эмоционалды нұсқасын көресіз. Жайғасып отырыңыз, эфирде көршінің қызы, әлемнің сан қилы дәстүрлері туралы айтамыз. Нигерияда қалыңдық той үстінде күйеуінен жеткілікті ақша алмаса күлмейді. Бұл ақша шашу деген дәстүр. Бұл кезде күйеу жігіт, оның достары және қонақтар билеп жүріп, қалыңдық жымиғанша үстінен ақша шашады. Бұл байлықты көрсету және жас отбасыға береке тілеудің белгісі. Ал бұл тұста қалыңдық күлмей, жымимай отырады. Мұндай әрекет ақшаның әлі де жеткіліксіз екенін көрсетеді. Шашыңызды жуып, кептіріп әуре болмаңыз. Себебі мұз қатқан шаштар байқауға қатысады. Бұл дәстүр екенін білдіңіз бе? Ерекше жарыс Канадада 2011 жылдан бері өтіп келеді және Гиннестің рекордтар кітабына да еніп үлгерген. -20 градус аяз кезінде ыстық бассейнге не болмаса бұлаққа түсіп, сосын шашқа мұз қатқанын күтіңіз. Ерлер мен әйелдер арасындағы ең үздік шаш үлгісі, ең креативті шаш үлгісі, ең үздік мұрт пен сақал сәндеуі сынды түрлі номинация бойынша марапаттар да бар. Ал сіз мұндай байқауға қатысар ма едіңіз? Қонаққа құр қол бар ма, ұят болады. Бір құшақ гүл берсең де, тәтті берсең де, әдемісін таңдап ал деп жатамыз. Бұл қазаққа сіңіп кеткен дәстүр. Ал Қытайларда бәрі керісінше. Егер Қытайда қонаққа келген адам үй иесіне тірі гүл сыйласа, бұл үйдің әрлеуі онша емес, оны осы гүл арқылы әрлеу керек деген ишара ретінде қабылданады. Сонымен қатар тірі гүл солып қалады, демек ол адам өлім тілейді деген мағынада бар. Ал сіз біреуге жасанды гүл берсеңіз, оны қуана қабылдайды. Себебі жасанды гүл мәңгіліктің символы да саналған. Қазақта киелі сан 7 болса, Қытайда 4-ші қабатты іздеп әуре болмаңыз. Елде 4 деген сан жамандықтың белгісі. Сол себепті кей ғимараттарда 1-ші, 2-ші, 3-ші және 5-ші қабаттар бар. Бұл дәстүрлер Қытай мәдениетінің ерекшелігін және символдарға ерекше мән беретінін көрсетеді. 25 жасқа дейін өз жарын таба алмаған жастарды ортаға шығарып, үстіне корица шашады. Бұл жеңгетайлықтың бір түрі. Алаңдамаңыз, бұл біздің елде емес, Данияда. Ешкіммен таныса алмай, отбасын құра алмай жүрген жастар осы бір корица себу рәсімінен кейін басқа адамдармен танысуға мүмкіндік ала алады деп сенеді. Одан бөлек тағы да жастарды ортаға шығарып, үстіне су шашып, кәдімгі қара бұрышта сеуіп жатады. Мұндай дәстүрлер 16 ғасыр шамасында пайда болған. Қазіргі таңда Дания жастары осындай қызықты салт дәстүрлерді әрмен қарай қолдап, жалғастырып келеді. Көрші қыздың шайы да, әңгімесі де таусылды. Келесі кездескенше арнаға тіркеліп, лүпіл басуды ұмытпаңыз.